Сәлеметсіздер ме балалар? Сабаққа қош келдіңдер. Smile 4-ші сыныптың People's Book'тың 106-107 беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз. Және сабақтың тақырыбы planets, планеталар. Exercise 16, listen, point and repeat. Тыңда, көрсет және қайтала. Яғни мұнда бізде планеталардың атауы: Сан, күн, Меркурий, Ирс, жер, Уранус, Уран, Сатурн, Юпитер, Нептун, және Венус, Венера. Бұл түсінікті деп ойлаймын сендерге. Келесі exercise 17. Do the quiz and collect planets. Check your answers with your teacher or online дейді. Мына жерде квизді жасаймыз, жауаптарын қосамыз, сөйтеміз дағыны, мына жерден санын шығарамыз. Which planet is closest to the sun? Қайсы планета күннен жабық дейді? Күнге жақын. Меркурий немесе Венус, Венера. Меркурий депті, Which planet is the largest? Ең үлкен планета. Қайсысы? Нептун немесе Юпитер? Юпитер, Which planet has got rings around it? Қайсы планетаның айналасында сақина бар? Марс немесе Сатурн? Сатурн, Which planet has got 14 moons? Қай планетада 14 ай бар? Нептун немесе Марс? Бізде Нептун. Which planet is the seventh planet? Қайсы планета 7-ші планета? Уран немесе Нептун? Уран. Which planet do people call the red planet? Қайсы планетаны қызыл планета деп айтады екен? Марс немесе Венера? Марсты қызыл планета деп айтады екен. How many planets did you collect? Неше планета жинадың дейді. Сөйтіп мына жерден санын қосып, жалпылама жауабын шығарасыңдар. Келесі статипод. Зорk lives on a different planet. He went to Mars 3 months ago. He is visiting Earth now. He's traveling to Venus tomorrow. Яғни мұнда бізде шақтарды берген, осы шақ, созылыңқы шақ және келер шақ. Зорк lives, яғни дәл қазір ол планетада тұрып жатыр деп берген, lives. He went to Mars 3 months ago. Ол Марсқа 3 ай бұрын кеткен. Ago, өтіп кеткен шақ. He is visiting Earth now. Бұл дәл қазір болып жатқан жағдайы. Ол жерге бара жатыр. He's traveling to Venus tomorrow. Ол Венераға ертең саяхаттап барады. Енді осыған байланысты тапсырма жасайтын боламыз. Exercise 18. 18-ші тапсырма. The ancient Greeks call the sun Helios. Look, 50 aliens came out of the spaceship. Robots are exploring Mars now to find information. William Herschel discovered Uranus in 1781. The astronauts жерде бізде living болады екен. Are living өйткені бұл келер шақ, Are living for the moon tomorrow. The moon every month. The moon travels around the earth almost once every month. It was 1969 when Neil Armstrong walked on the moon. People use telescopes when they want to look at the planets. Адамдар телескопты ғаламшарды көру үшін қолданады, планеталарды қолдану үшін use деп берген екен. Мына етістіктерді мұнда дұрысынан жазып қойдым. Осы жерден көшіріп аласыңдар. Exercise 19. Let's play ойнаймыз. Мына жерде сұрақтар берілген. Мына сөйлемдерге сұрақ жасаймыздар, жауап беретін боламыз. Who discovered Uranus in 1781? William Herschel.
Why are the robots exploring Mars now to find information? Информация табу үшін жасайды дейді. Марсты зерттеп жүр екен. Where are the astronauts going tomorrow? Ертең астронавттар қайда барады? To the moon, айға. When did Neil Armstrong walk on the moon? Армстронг айға қай уақытта барды? 1969 жылы. How many aliens are coming out of the spaceship? Жалпы қанша өзге ғаламшарлық келді дейді. 50. How often does the moon travel around the earth? Қаншалықты жиі ай жерді саяхаттайды дейді. Айына бір рет, е? Almost once every month. Әр ай сайын бір рет дейді. Осымен біздің тапсырмамыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Менің каналым сендерге пайдалы болады деген ойдамын. Сол себептен алдағы сабақтарды өткізіп алмас үшін подписаться басуды ұмытпа.